Бір ауыз сөз, құладым, жеңілдім деп жігерсіздік танытқанда жаның араша болар. Жеңдім, жеңілдім деп тым аспандап кеткенде кеудеңді жерге түсірер бір ауыз сөз. Бағдарламаның бүгінгі кейіпкері жас жазушы Торғын Жолдасбекқызы. Ол сөз қадірін білетін, сөзді түйіндей білетін жас жазушы. Сәлеметсіз бе, Торғын? Қалыңыз қалай? Бәрі тамаша. Қалай жеттіңіз? Жақсы жеттім. Мені бағдарлама шақырғандарыңызға көп-көп рахмет. Бізде қуаныштымыз келіскеніңізге. Бірден әңгімемізді Араша деген кітабыңызден бастағым келіп тұр. Себебі бұл кітапты қолыма алған кезде Араша деген атауына қарадымда бір өміріне өкпе айтатын, жылап сықтап қалған бір жазушы көз алдыма елестеді. Бірақ ішіне үңіле оқып едім, мүлдем олай емес екен, керісінше адамдарға жігер беретін, күш қайрат беретін шығармаларыңыз көп екен. Неге атауын бұлай атадыңыз? Шығарманың Араша деп атаған себебім, расында да өмірдің бір кезеңінде, мен бағанақсыз өзіңіз айтып кеткенде, әлсіз, осалдау, жан болатымын. Сондай күндердің бірінде менің өміріме Араша болып түскірді. Сол түскіргеннен бастап мен жаза бастадым. Сол себепті шығарған осы сол түскіргеннен кейінгі 5 жылдың ішінде жазып жүрген әңгімелерімді бір жинаққа топтастырып, сол кітапты Араша деп атадым. Атағандағы мақсатым, маған Араша болған сезім, маған Араша болған елес, маған Араша болған күй. Бәлкім мендей тығырыққа тіреліп, арығып жүрген адамдарға Араша болар, демеу болар, себеп болар дегенде сол үмітпен жазылған кітап. Шынымен ақ, сіздің бұл кітабыңыз көп жанға демеу болады. Оның ішінде қазір бағдарлама барысында әрбір шығармаға жеке-жеке тоқталамыз. Бірақ та себепші болған түс. Сіз дәл сол кезде неге сіз әлсіз болдыңыз, қалай әлсіз болдыңыз, өміріңіз күрт өзгерткен жағдай туралы айтсаңыз? Кейде бір шығармашылығымды арбадан арашалап алғымды келетін кездер болады, бірақ дәл менің осы шығармашылық жолым осы аурудан басталғандықтан кез келген кездескен жерде мен осы жайында айтуыма тура келіп тұрады. Әлі де үміттенем болашақта олай болмай, жай ғана мені Торғын ретінде қабылдар дегендей, бірақ әзірге енді осылай болып тұр. 5 жыл бұрын дүниеден әпкем өтті. Әпкем дәл мендей ауырып арбада отырды. Сосын сол кісі қайтыс болған кезде бір мен тоқырау кезеңіне тап болып, енді менің өмірім қалай болады, мен қайтейм енді деп сұрақ қойып бір жүрген кездерде осы түскіріп, сенің қазір өміріңде сұрақ көп, сауал көп, сен соның барлығын тек қана қалам арқылы, жазу арқылы ғана табасың, сенің күшің қаламның ұшындағыны, сенің жазуың керек, сен өзіңді жоғалтып алғансың деген деп түскірді. Әйел адам кіріп, сол кісі қалам сыйлап, әлі де сенің сұрағың көп болады, бір қиналатын кездеріңде бәлкім болар. Сен мені іздерсің әлі де, бірақ мен сенем, сен шешімін табасың, жауабын табасың, сен жай ғана жаза бер деді. Сөйтіп бергеннен кейін жазуға мен солай келіп қалдым. Аян берді түсіңізде? Аян, бекен, жоқ әлде солай да шығар. Енді кейде бір біз адамдар рухпыз ғой, енді мен соған сенемді. Бәлкім жүрегімнің түбінде подсознание деп жатамыз ғой. Мен өзімнің жаза білетінімді білген болармын, иә? Мен өзіме өзім көмектескім келген болар. Енді ол әйелді мен танымаймын. Ол көп жағдайда аян бергенде бір қария кірді, үлкен бір бақсы кірді деп жатады. Ал мен жап-жас келіншекті көрдім. Өмірден бір тыныштыққа кенелген, сондай бір күліп қана отыратын, бір аяй алмайтын. Мен түсімде жылаған кезімде болды, мен түсімде наламды айтқан кезде болды, соның бірінде ол мені аямады. Жай ғана күліп қана отыра берді. Жанашырлық танытқан жоқ? Жоқ. Ол менің өмірімде барлығы жақсы болатынын алдын ала біліп тұрған адамдай. Мен соған таңғалдым. Мен не айтып жатпасам да, сен жай ғана өзіңнің кім екеніңді ұмытып кеттің деп ғана күліп отыра берді. Соны есіңе түсіруге тура келеді, саған қалам көмектеседі. Ол түсімді де мен хатқа түсірдім, кітапқа да енді, ол әңгімен Араша деп атадым. Оны бұл түсті мен негізінде маған ғана арналған түсте ойламаймын. Әрбір адам жүрегінің түбінде өзінің кім екендігін білуі керек.
кім екендігін білген, өзін таны білетін адам ол бақытты. Көп қазіргі қоғамда бақытсыз әйел көп. Неге өздерін жоғалтып алғандар? Өздерінен адасып қалғандар. Сол себепті мен соңғы кездері жазған әңгімемнің барлығында адамдарға өзімізді жоғалтпайық. Өзімізден адаспайық, алжаспайық, ояу болайық. Меңзен күйлі ұйқылы өмірден өтіп кетпейік деген тақырыпта айтсам. Сол себепті. 5 жыл бұрын дедіңіз жаңа, иә? Бірақ ол кезде сіз арбада емес едіңіз. 5 жыл бұрын, иә, ол кезде мен сәл ғана ақсаңқырап жүрем. Бұл ауру енді бұлшық еттердің ауруы, аутоиммундық дейді. Адамның ағзасы, ағзасындағы кейбір клеткалар есінен алжасады да, организмнің өзіне қарсы әрекет ете бастайды. Менің ағзамдағы клеткалар күн санап өліп отыр. Бұлшық еттер, миллиардтаған микроталшықтар сол өліп отыр. Сол біртіндеп, бұл бір төңкеріп қойған құмсағат сияқты. Анам да осы аурумен ауырған. Анам менің 10 жасымда дүниеден озды. Ол да түгел тұла бойы салданып, солай қайтыс болды. Әкем қасында болып, өзі шығарып салып, бір жылдан кейін отбасымызды шаңырақ көтерді. Отбасымызда тағы 4 бауырым бар кіші, менен кіші 4 бала бар. Ал әпкем бір бала, бір әке шешеден енді екеуіміз. Толқын және Торғын деген екі қыз. Сондықтан ыстық, иә? Сондықтан, иә, сондықтан қиын болған шығар енді. Анам жүріп өтті, әпкем жүріп өтті, енді мен де соны жүріп өтем деген. Ал мына түсті көргеннен кейін бір ғана жол емес екен. Шешімі бар екен. Шешімі бар. Міндетті түрде мен дәл олардай сол жолды жүріп өтуім міндетті емес. Менің өз жолым бар. Әлі де менің басыма қандай өзгерістер әкелетіні, қандай ғажайыптар келетіні, ол бір ғой Құдайға ғана аян, ол Құдайдың жоспары. Сол себепті қазір өмірге деген көзқарас мүлдем бөлек. Керемет. Енді мына Араша деген кітабыңыздың алғы сөзінде сөз деп аталатын повесіңіз бар. Ондағы кейіпкерлер кімдер, прототиптер бар ма өмірде? Енді бұл сөз деген шығарма өмірден алынған менің анамның шешесі Ажар. Басты кейіпкері Ажар, сары қыз деп атаймыз. Сол қыз менің анамның анасы. Ашаршылық жылдарын көрген, 31-ші жылдары соғыстан өткен, сол кісінің өмірбаяны. Неге сөз деп атаймын? Себебі біз көп жағдайда адамдар сөздің, қазіргі қоғамда сөздің зілін, сөздің күшін, сөздің киесін ұмытыңқырап барамыз. Менің өмірімде, менің нағашы апамның өмірінде, менің шешемнің өмірінде осы сөздің киесін ұмытпау жайында біз адамзатқа мысалымыз. Бізді көзбен көруге болады. Біз арқылы сөздің киесін қайта еске түсіруге болады. Кейде бір қатты өмірден күйініп, біреуден жапа шеккен кездерде ойланбай, оқтай сөзді ата салатын кезіміз болады. Соның расында арғы беттегі біреуге тиіп кететін ойламаймыз. Сонда бір ауыз сөз, бір ауыз сөзбен апама қарсы айтылған бір ауыз наланың кесірінен апамның өмірі оңай болған жоқ. Бір кездері мен қарғыс болар деп ойладым расында. Қазір ойлап қарасам, жай ғана сол сөзді апам жүрегіне дық етіп қатты қабылдаған. Апам расында апамды кім қарғады? Апамды өзін шексіз сүйген жігіт, жас жігіт қарғап, апам өзге жігітке қосылған кезде соғысқа кетіп бара жатқан жігіт, соғысқа кетіп бара жатқанда да бұл жігіт өз еркімен, жас жігіт өз еркімен соғысқа сұранып, кетіп бара жатқанда апама келіп, мен соғысқа аттанып барам, баратқанда, соғысқа барғандағы мақсатым өлім ғана. Өлім ғана, менің өмірде мұратым, мақсатым қалған жоқ. Ал саған тілерім, Ажарым, өмірде байға жарымай өт деп тілеп кеткен. Одан да басқа көп тілеп, кімді сүйсең соған жете алма дегенде. Сонда апам сол сөздерді бәлкім ол кезде қатталмаған болар,
Бірақ арада біраз қана уақыт өткен соң майданнан расында қара қағаз келген кезде апам өз өлтіріп алғандай сезінеді, иә? Өз өлтіріп алғандай күйге түсіп, әлгі жігіт оған не айтты, қандай тілек тіледі, соның барлығы апамның өмірінде болды. Сонда менің ойымша қатты сөз, нала сөз апам сеніп қалды-ау деп ойлаймын соған. Апам расында өзін кінәлі сезінеді. Әлі күнге дейін мен апам бар қазір күні, Аллаға шүкір, 94-ке келеді. Сонда да 94 жастағы кәрі әже 16 жаста естігенін аласын бір ғасыр бойы өзінің бойында ұстап келеді. Ұмытпайды. Кейде апа жіберуге болады ғой деген кезде мен қалай жіберем енді, мен үшін арыстай жап-жас 17-дегі жігіт кетіп отыр деп өзін кінәлі сезінеді. Бәлкім егер ол жігіт үндемей кеткен жағдайда апам өзін мұншалықты кінәламас па еді деп ойлаймын. Сол себепті бұл кім, жалпы біз қазақ өте намысшылмыз, иә, кім менің отбасымда қарғыс бар деп айтады ашық? Ешкім ондайды мойындағысы келмейді. Неге мен мойындадым? Өзгеге сабақ болса екен деймін. Өзгеге сабақ болса, менің арашамды 100 кітап оқыса, соның 10-ы тіліне ие болатын болса, тіл сөздің қадірін білетін болса, мен үшін сол бата, мен үшін сол жеңіс, мен үшін сол мән. Менің өмірімнің мәнсіз еместігінің көрінісі сол деп ойлаймын. Жалпы, мысалы, жаңа сөз деген әңгімеңіздің өзінде тек қана бір отбасындағы жағдай ғана емес, ол жерде қазақтың тарихы, қазақтың салт-дәстүрі, тіпті жаңағы сөздің киесі, жаңағы атылған оқтай дейді ғой сөз, соның киесі бар екенін, қадірі бар екенін терең түсіндірілген шығарма болды. Жалпы шығармаларыңыздың тақырыбын қалай таңдайсыз? Мысалы, шығармаларыңыздың тақырыбына қарап, мазмұнына қарайтын болсақ, барлығының өмірде бір прототипі бар, өмірде прототипі сіздің жаныңызда жүрген сияқты елестейді маған. Көп жағдайда ең бірінші ой келеді, сосын шығарма туады, содан кейін барып соны бір ауыз сөзбен түйіндей салам. Түйіндей алмай қалған кездерім де болады. Менің кітабымның ішінде «Жай әншейін» деген бір әңгіме бар. Иә, оқыдым. Неге ол әңгіменің аты «Жай әншейін»? Ар ойладым, бер ойладым, бір ауыз сөзбен түйіндей алмадым да, қойшы енді осы әңгіме «Жай әншейін» боласасын дедім. Солай да туады менің әңгімелерім кейде. Ал енді прототиптерге келетін болсақ, әрине шығармамдағы, әр шығармамдағы кейіпкерлер менің жанымда жүр. Олар жай қарапайым адамдар, тұрмыста болып жатқан адамдар. Мен қыз-келіншектермен көп сырласам, қазір мен әлеуметтік желіде өзімнің шығармаларым жариялаймын ғой. Шығармаларым шыққаннан кейін міндетті түрде бірнеше қыз келіншек жекеме жазады. Мен осындай мәселемен қиналып жүр едім, сізбен ақылдасайын деп едім, бір ауыз айтарым бар еді дегендей. Солардың өміріне қараймын, жанымда жүріп жатқан адамдарға қараймын, соларға қарап отырып, ал егер оның орнында мен болсам қайтерем деген сұрақты қоямын. Шамам келгенше еш жаққа бүйрегім бұрып, бір жақты жамандауға тырыспаймын. Менің шығармаларымның арасында мен бірде ішкіш адам боламын. Мен бірде данышпанмын, бірде жөздекшемін. Әр адамның орнында болып көруге тырысам. Сол арқылы шығарма туады ма? Сол арқылы шығарма туады. Неге? Мысалға, бала күнімде біз бір 20 жас жасымда мен адамдарды жақсы адам және жаман адам деп екі топқа бөлетімін. Менде орташа деген топ болған жоқ. Ішімдік ішеді жаман адам, жүріс жүреді жаман адам, мейірімділік жасайды жақсы адам, ақылды сөйлейді жақсы адам болды, осылай бөлетімін. Ал қазіргі кездерде жаман адамның өзінің жаман болып адасуына белгілі бір себеп бар деп ойлаймын. Соны ашқым келеді. Сол себепті шығармамда кейде солардың атынан сөйлеуіме тура келеді. Елес деген шығармаңыз, әңгімеңізді оқыдым, иә? Ол шығармадан түйгенім, біз мысалы Алланың разылығы үшін деп қайырымдылық жасаймыз, иә? Немесе Алланың разылығы үшін деп біреуге барып көмектесеміз, немесе тағы сондай бір. Бірақ шын мәнде сіздің әңгімеңізді оқығаннан кейін түйгенім,
біздің осы жасағанымыз жақсылығымыз Аллаға керек пе деген ойға келдім да. Мен бір әлеуметтік желіде өтіп, мен үшін әлеуметтік желіде университет. Мен ол жерден де көп, иә, үлкен мектеп. Мен ол жерден де көп нәрсе үйренем. Мынандай бір не оқып қалдым. Дінде жүріп, Алланың разылығы үшін көп деген сауапты іс жасаған адамның жақсылығынан да мүлдем Құдайды білмей, дінсіз жасаған бір ғана жақсылық он есе артық тұрады деген екен. Енді былай қарасаңыз, кейде біз расында да егер мен осы сауапты істі жасасам, Алланың батасына кенелем ау дегендей ой болады да. Ал кейде шын жүрегіңмен біреуді аяған соң, біреуді жақсы көрген соң, оның жағдайын сәл ғана жақсартқың келген соң жасайсың жақсылықты. Екіншісі ерекше құндау деп ойлаймын. Тағы да бір шығармаңызда, өкініш деп аталатын шығармаңызда, ол жерде де жаңағы сөздің қаншалықты салмағы бар екенін ұқтым мен сол шығармадан кейін. Ол шығармаңыз қалай жазылды? Ол өзіңіздің өкінішіңізбен байланысты ма? Бір-бірімізді ауыр сөзге оңай қиямыз. Ауыр ойға да оңай қиямыз. Сол кезде бірде бір қыз керемет, мен күйеуімді сондай жеп көрем, мен сондай, ол мен ұқпайды, біз екеміз жер мен көктейміз, мен бақытсызбын деп қатты бір сондай налып жатқан кезде сол қызды тексеріп көрмек болып, ендеше сен білесің ба, дарханаға барып, тышқанның уын сатып алып, тамағына біртіндеп ақырын қосып беріп отырсаң, қалай болады енді десем, ой жоға, мен оны ондайға қимаймын дейді. Біз барлығымыз адамдарды өкпеге, ашу ызаға, кетке қиямыз, өлімге қимаймыз. Өлімнен қасиеттісі дейсіз ғой. Иә, қимаймыз. Ал бір шетінен сол адам өмірі өлмейтін сияқты өмір сүреміз. Ол сол адаммен, ол адам өмірі өлмейтін сияқты арпалысамыз кеп, жатып кеп тартысамыз олымен, иә. Біз жалпы адам өзіміздің өлетінімізді де ұмытып кеткенбіз. Біз бір кездер өлетінімізді білеміз, бірақ ол өте алыста, ол мүмкін емес бір, мүмкін өтірік те шығар деген сияқты, иә. Менің еске салатыным, осы өмірді шамамыз келгенше өкінішке қимай өмір сүрсек. Қазір бір-бірімізге айтатын нәрсені қазір айтсақ, соған саяды. Сол себепті сол шығарма солай туды. Ал сіздің өкінішіңіз? Бір кездері бәлкім мен былай істесем дұрыс болар ма еді, мүмкін мен ауруымды ертерек білсем, тұрмысқа шықпасам жақсы болар ма еді деген бір өкініштер болды менің өмірімде. Әпкеме ертерек бір көмек қолын созсам, ол тез әлсіреп кетпес пе еді дегендей. Адам болған соң өкініш болады. Бірақ соңғы жылдары, мына бір жаза бастағаннан кейінгі 4 жылдың ішінде менің өмірімде не бар, сол болуы керек еді. Әрбір сәт қиналған кезімде, қуанған кезімде менің құлағаным да жығылғаным да ол менің сабағым. Ол мені қазіргі торғын ету үшін болған нәрсе. Егер басқадай болса, мен дәл қазір мүлдем бөлек торғын болар мен. Сол себепті өкінішті жібердім. Қазір қуанам, Аллаға алғыс айтам, дәл осылай болғанына. Әрине, жас адамның өлімі өкініш дейміз ғой. Яғни, апайым, менің әпкем дәл сол өмірді сүру үшін келді осы өмірге. Мен де осы өмірді сүру үшін келдім. Сол себепті әзір еш нәрсе өкінбеймін. Енді қызыңыз бар, иә? Қызым бар. Отбасыңыз туралы айтсаңыз. Отбасым. Алланың бір үлкен мен үшін берген батасы менің отбасым мықты. Несімен мықты менің отбасым? Жанашырларым. Қазір мен қасымда бала күнімде ерте анадан айырылдым ғой, сол кездерде қыздардың барлығы болашақта мен күйеуге шыққанда өзімнің енемді мама деп атамаймын дейтін. Ал сол бала күнімде менде бір жоқ, менің күйеуімнің анасы міндетті түрде жақсы адам болады. Мен оны жақсы көретін боламын, ол да мені жақсы көретін болады. Бұл да менің сенімім,
Сол сенімнің арқасында, расында да менің өміріме сондай кісі келді. Қазір мен қалай айтсам екен, қорғаулымын. Ол кісі кейде тіпті қатты, тым асыра қамқорлықта жасайтын кездері болады. Я? Сол кісінің қамқорлығы, бауырмашылдығы, мен сарқын алып бара жатсам, ол кісі жылауға да дайын тұрады. Мен қуанып бара жатсам, ол кісі қуануға да дайын тұрады. Сол себепті отбасы дегенде мен ең біріншіден сол қазіргі анам десем алам. Менің әкем өте тұйық кісі, мен сияқты. Әкемді әрине жақсы көремін, араласамыз, нетеміз, бірақ дегенімен мен толық қазіргі отбасыма берілген. Мен берілген, олар маған берілген. Бұл да бір атан, Алланың маған берген батасы деп ойлаймын. Себебі сол бүкіл жағдайымды жасағандықтан мен еркін отырып жазу жазатын кезде жазу жазамын. Ой ойлайтын кезде ой ойлаймын. Өзіме өзім берілген адаммын. Отбасымның қамқорлығы деп ойлаймын. Қызым да бойжетіп қалды. 12-ге толады. Қазір көмектесуге, апасына көмекке келуге бір жағымызға шықты. Бірге тұрасыздар, иә? Бірге тұрамыз, иә. Бәріміз бірге тұрамыз. Жолдасыңыз? Жолдасым дәрігер. Жолдасыммен қазіргі таңда біз ең жақсы доспыз. Туған бауырдаймыз. Дегенімен қандай жағдай болмасын, қандай адам болмасын, ауру сезімді өзгертеді. Бұрынғыдай, қыз күндігіндей бір-бірімізге деген лүп-лүп махаббат емес. Қазір бауырмашылық, сыйластық, қамқорлық, сосын бір екеуіміздің ортамызда бір өте бір рухани жақындық бар. Мен өзгеге айта алмайтын кейбір сырымды, ең жақын құрбыма айтпайтын сырымды оған айтамын. Ол өзінің ең жақын сырына, досына айтпайтын сырын маған айтады. Осындай бір өзгерген жақындық. Шығармаларыңыздың көбінде жаратқанмен тілдесу бар, иә? Негізінде мен өмірімнің ең қиын кезеңінде құдайсыз болдым. Белгілі бір кезеңде қатты өкпенің анам кетіп, артынан әпкеме диагноз қойылып, біртінде екеумізге бірге қойылған кездерде бір өкпе болдым екен. Мен күллі әлемнен тұмшаланып, сосын Алладан да тұмшаланған кезім болды. Қатты қиналған кездерде мен мүлдем қазір мен сырымды сізге еркін айтып отырмын. Ал ол кезде мен қиналып жүрмін дегенді бір адамға айтпаймын. Ішіңізден тұрдыңыз ба? Менің сыртымда күліп ойнап жүремін. Ішім түтін, күйіп жатады, өртеніп жатады, айтпаймын. Тіпті сол сырымды Алла мен қиналып жүрмін деп айтпаймын. Адам кейде өзінің осалдығын, қиналысын мойындау ол үлкен ерлік. Оны ашық айта білу де ерлік. Сонда мен Алласыз біраз уақыт жүріп қалдым. Алла мен менің ортамда достық қарым қатынас. Мен Алладан қорықпаймын. Мен Алланы асыра қатты табын кетпей, мен Алланы жақсы көремін. Мен Алланы досым ретінде қабылдаймын. Оны мен сырласам, сол арқылы жеңілдік алам. Ол да мені жақсы көреді деп ойлаймын. Әңгімеңізді тыңдап отырмын ғой бағандан бері. Енді бір сұрақ қойғым келеді. Жігерді қайдан аласыз? Өйткені жазу, оның жай ғана жазу емес, адамның түсінігіне бір ой салатын сөз жазу, бұл үшін енді арнайы бір жігер керек, шабыт керек. Қайдан келеді оның бәрі? Ең бастысы, өмірім мәнсіз болмаса деген ой болар. Мен үндемей кетсем, бұл қиындықтардың мәні болмай қалады. Маған жігер беретін осы шығар. Өмірлік қағидаңызды естісем деймін. Жай ғана бар болу. Ал қазіргі менің қағидам да, мақсатым да, арманым да, мұратым да жай ғана өмірде болу. Қазіргі сәтте, қазіргі осы уақытта болу ғана. Қолымнан не келеді? Мен қазір ортаға, қоғамға не бере аламын, адамзатқа не бере аламын? Сондай болу.
мен бір өзіме мақсат қойып, өзімді қамшылап, осындай болуым керек, мені белгілі кезеңде мен осыны үйренуім керек, осы жетістікке жетуім керек деген нәрсені мүлдем көздемеймін. Мен қандай бармын, әлем мен осы қалпында қабылдаса, менің қандай ойым бар, сол ойды әлем қазір ести алса, менің мақсатым сол ғана. Енді бір жазбаңызда бақытымды сәл өзгертіп алдым да жаза бердім деп айтыпсыз, иә? Жалпы Арашаның өмірге келуі алғашқы кітабыңыз емес, иә? Алғашқы кітабым емес. Осыдан бірнеше күн бұрын отырып бір қызық нәрсе есіме түсті. Жалпы сөз арқылы айығу, сөз арқылы ояну менің өмірімде бірінші рет емес екен. Мен ылғи 5 жыл бұрын жаза бастадым. Қолыма қалам алғаным 5 жыл деп айтам, бірақ мына кітаптың жазылғанына 25 жыл болды. Анамға айтқан соң, мен анам күзде қайтты, көктем кезінде мен ауырдым. Ауырғанда ет қызуым көтеріліп, жаталақтай берем. Тек мұна жатқым келеді, су ішкім келмейді, тамақ ішкім келмейді. Бір екі айдай мені бір сол, құса болдым екен, оны не екен білмеймін. Сол кезде мен содан қалай шықтым? 10 жасыңызда, иә? 10 жастағы баламын сонда мен, иә? Сол кезде мынаны қағаздан қиып алып, одан тігіп өзім сөйтіп осы кітапты кітап деп атадым оны. Өзім жазыптым, бұл мектепханның қайтыс болған күні деп аталады. Сонда бала болып менің ішімде осы бір сәтті жібере алмау. Сол күнді жібере алмау бар. Сонда соны мен хатқа түсіргем. Бірақ сәт сол анамның қайтыс болған күнін түсірем, солны түсіремін де сол арқылы жіберем. Жазу арқылы. Жазу арқылы жіберем. Сонда бәлкім мен қазір ойлайым, әлгі менің түсіме кіріп, сен жазу арқылы табасың, сенің үшін қаламның үшінде ғана деген, ол менің өзімнің түйсігім бекен деп ойлаймын бәлкім. Қорқынышыңыз бар ма өмірде? Қазір жоқ, болған. Арбаға отырсам өмір тоқтайтындай болған кез болды. Ұзақ өмір сүріп қалып, қасымда жүрген арыстай үлкен мықты азаматтың өмірін байлап, ұрпағын жеп қойсам деген де үрейім болды. Қазіргі кездерде менің қолымнан келетін нәрсе бар болуғаны. Басқасы ол Алланың еншісінде, Алланың еркінде, оның жоспарында. Қазіргі кезде қорқынышты да жіберуіме тура келді. Азаттым. Рахмет, Торғын, әңгімеңізге. Сізбен осы сөйлескен жарты сағаттың ішінде өзімнің өміріме керек, өміріме тәжірибе боларлық талай дүниені ұқтым деп білемін. Құрметті көрермен, мен өздеріңізбен қоштасам, аман сау болыңыздар. Торғын Жолдасбекқызы жазушы. 1985 жылдың 17 сәуірінде Алматы облысы Іле ауданы Ақши ауылында дүниеге келген. Орта білімді Тұрар ауылы Байсалбаев атындағы орта мектебінде, жоғары білімді Қазақ ұлттық университетінің филология факультетінде алған. Кеш қалма Араша кітаптарының авторы.